Сәлеметсіздер, қайырлы күн, 9 сынып оқушылары. Бүгін сіздерменен екі айнымалысы бар, сызықтық емес теңдеулер жүйесін шешу туралы сұрақты қарастырамыз. Теңдеулердің өзімен таныспыз, екі айнымалысы бар, сызықтық емес теңдеулердің өзімен екенін. Енді соның жүйесі деген. Сабағымыздың мақсаты да сол, екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі, сызықтық емес теңдеулер жүйесін шешудің жолдарын үйренеміз енді. Біз алдыңғы сабақтарда негізінен бұл теңдеулер жүйесін шешудің үш түрлі тәсілін көрген болатынбыз. Бүгін соның төртінші бір түрлі тәсілі бар екен. Ол енді мүшелеп көбейту немесе бөлу тәсілімен шығару керек. Енді мүшелеп бөлу немесе көбейту бұл қандай тәсіл деген кезде, мынау егерде бізде бірінші теңдеу және екінші теңдеу деп қарастыратын болсақ, онда осы бірінші мен екіншіні бір біріне бөлеміз және көбейтеміз. Бірмені екіні бір біріне көбейтеміз. Сонда бізде нешарден түзет бөлейік. Алдымен мүшелеп деген сөз сол жағын бір бөлейік, оң жағын бір бөлейік деген сөзі. Бірінші бөлгенімізде бізде x квадрат y бөлігінде x y квадрат. Кейін болады 9-ды 3-ке бөлінеді. Екінші көбейту деген сөз x квадрат y көбейтілген x y квадрат тең болады 3, 9, 27. Не бұл осылай дүние. Енді мына жерде x пен x кетеді, мына жерде 1x қалады, y пен y кетеді, мына жерде 1y қалады. Мына екеуін қысқартқанда 3 болады бізге. Соны бірден осыдан шығады, не шығады? Мына жақта x қалды, y бөлінді y-ден алды. Яғни y пен x тең болады 3-ке деген сөз. Ал мына жерде x 2, мында біреу бар, x 3 болады. x-тің 3-ші дәрежесі, мында 1, мында 2 керісінше. Соны дәрежеде y-тің 3-ші дәрежесі тең 27 деген сөз. Енді біз бұдан не аламыз? Мына екеуін пропорциямен бірақ көбейтіп көрсек, бізде x тең 3 y деген өрнек шығады екен. Ал енді мына жерде мынау деген сөз, бұл бізде x y-тің 3-ші дәрежесі тең болады 3-тің 3-ші дәрежесі деген сөз. Енді осыдан біз анықтай аламыз нені? Ал біріншісі, қазірше тұра қойсын, x тең 3 y дегенше, ал екіншісі бізде x-тің 2 y-тің көбейтіндісінің 3-ке тең екендігін анықтаймыз. Сонымен мынау x-ті алып кеп мына жерге қояйық орнына. Сонда бізден не шығады? X-тің орнына 3 y-ті қойсам, оған тағы бір y тең болады 3-ке. Сонда менде y квадрат тең болады деген сөз 1-ге. Бұдан шығады y-ге тең бесіңіз 1 деген жауап шығады. Енді осыны апарып x-тің орнына қоя саламыз. x тең не болады оған? x тең 3 y-ге болады. Енді осы осыған сәйкес x-іңіз тең плюсіңіз 3 шығады деген сөз. Енді жауабын алдымен жазып алып сосын тексеріп көрейік, қате кетіп қалмау үшін. Бұл жауабы қалай дегенде 3 болғанда минус, 3 болғанда 1 деген сөз, ал және минус 3 болғанда минус 1 болады деген сөз. Орнына қойып көреміз бізге. 3 болғанда 1, яғни 3-тің квадраты 9, оған 1 деген сөз 1-ді 9 шығады. Немесе минус 3-ке байланысты. Мына жерде
бізде минус 3 болсын. Минус 3, оған 1-дің квадраты, 1-дің квадраты, 1-дің минус 1. Сонымен бізде мынау минус деген жауап қанағаттандырмай деген. Демек, минус 2 болған кезде таңғы өзгеріп келеді. Х-тің орнына мысалы минус 3-дің квадраты. Минус 3-дің өзі ғана 2 бөліп өтуде. Минус 1-дің квадраты болады екінші теңінің өзі. Сонда бізде мына жерде 9. А 3 өзі мына жерде минус 1 шығады. Бұл кезде 3-ке тең емес. Өйткені мына жақтан минус 3 шығады, мына жақтан 3-ке тең болмайды. Сонымен бізде жауабы тек қана не болады? Мынау бөлменен 3 пенен 1 деген жауапты ғана қабылдаймыз. Келесі бізде берілген теңдеулер жүйесін шешу керек. Бұл теңдеулер жүйесін шешу үшін енді кішкене бір көбейткіштерге жіктеп жіберейік алдымен. Өзімізге оңайырақ болатұғын жағдайды қарастырып. Сонымен бірінші өрнекті неге жазбаймын? Бір. Бірінші өрнегіміз қалай болады бізде? Х минус y және келесі де х минус 3y. Көйткенде бәрі қадірмес шығады. Кең болсын өрге. Енді екінші өрнегіміз бізде болады екен 2x минус y пенен x минус y-ке. Мына жағындағы 10 тұра берсін. Енді осыны бір бірімен бөлейік. Сонда бөлген кезде бізде 2x минус y мына жақта 2x минус 3y. Оны бөлесін деген сөз 2x минус y пенен x минус y-ке тең болады. Нөлді 10-ға бөлеміз. Енді бөлген кезде де енді әртүрлі жағдайлар болады. Екіншісін біріншісіне бөлсеңіз де болады, бірақ дәл қазір осы шекке байланысты бізде екіншісін біріншісіне бөлетін болсақ оң жағында 10-ды 0-ге бөлуге тура келеді бізге. Біз енді санды 0-ге бөле алмаймыз, сондықтан да біз біріншісін екіншісіне бөліп отырмыз. Мынау менің мына кетеді. Онда бізде не қалды? Х минус 3y бөлінген 2х минус y тең 0 болды деген сөз. Енді осы теңдеуден бізде нені түсініп отырмыз дегенде бөлшектің бөлігі 0-ге тең болмау керек бізде. Яғни 2х минус y тең емес 0-ге болса, онда бұдан шығады 2х-іміз тең емес y-ге тең емес деген сөз. Мысалы x бөлігі болса y-2 деген сияқты сандарды алмайды деген ұғым болып тұр. Демек біз біріншісі алымын ғана 0-ге теңестіргенде 2x минус 3y-іміз тең 0 болатын болса, онда x-іміз тең 3y болып тұр деген сөз. Енді осы соңғы мына түрлендіруді апарып бас жағына немесе мына жерге кез келген бір жерге қояйық. X-тің орнына қоямыз. Мен мына жерге қойдым. Сонымен x-тің орнына мен 3y-ді қоямын. 3y минус y келесі жақшада тағы да 3y минус 3y тең 0 болып тұр. Енді мына онсыз да 0 екенін түсінікті, ал енді мына жерде 0 болады. Бізде қандай ұғым шығып тұр бізде? Келесі 3y минус y тең 0 болатын болса, бұл жерде 2y-іміз тең 0. Яғни бәрібір де y-ге 0-ге тең деген ғана ұғым шығып тұр.
Шлиенді тамшырық майын алынатын шыр, екіншісіне ойып көрек. Екіншісінде бізде қандай еді? Екі еселенген екіс болады оны. Екісінің орында менде үш егірік бар. Азайтылған егірік. Келесі жақшада үш егірік азайтылған егірік. Кейін 10 болу керек. Сонда мына екеуі 6 егірік. Мына адам азайса 5 егірік қалады. 5 егірік. Көбейтеміз. Мына жерде не шығады екен? 2 егірік. 2 егірік тең болады 10-ға. Яғни 10 егірік квадрат тең 10 деген сөз. Бұдан бізде егірік квадратымыз тең 1 болады. Демек ары қарай түсінікті. Егірік тең плюс минус 1 екені. Дәл сол сияқты біздің де өрнекте бағанымыз бар. Сол бойынша x тең плюс минус 3 деген сөз. Енді ары қарай жауаптарын орнына қойып тексеріп көресіздер. Сонда сіздерден шығады. Яғни жауабын неге жазамыз? Плюс минус 3 бөлінген плюс минус 1 деген жауабы болады деген сөз. Жауабын тексерудің негізінде ұмытпаңыздар. Өйткені бағанағы алдыңғы есепте көрдіңіздер, бір жауап сәйкес келмей қалды бізде. Енді келесі бізде не дейді? Формуласымен берілген параболамен түзудің дейді. Қиылысу нүктелердің координаталарын табыңдар дейді. Енді егер де бізде қандай да бір екі график. Мынада екі график болды. Осы мынандай қиылысатын болса, мына жердегі координаталар бұлардың шешімдері болады. Енді біз ылғи да бұны табу үшін алдыңғы сабақтарда енді графиктер салып жүрдік. Енді кез келген жағдайда енді график салу мүмкіндігіміз шектеулі. Сондықтан оны графиксіз шешеміз. Ол қалай дегенде осы теңдеулер жүйесін пайдаланамыз деген сөз. Яғни біз y тең x квадрат минус 6x қосылған 5 сосын келесі де y тең 3x минус 3 деген мынандай бір теңдеулер жүйесін құрамыз. Енді мынау бізде дайын тұр y-тің орнына. Мынаны қойсаң болады деп тұрды. Екеуі тең отырмын, екеуі де егіріп болды. Демек мен осы жерден аламын ондай болса. 3 x y минус 3 тең болады. x квадрат минус 6 x қосамыз 5-ке. Егер мынаның бәрін бір жағына жинап алайық. Сонда бізде x квадрат. Так, 3 2 сүмгеде минус 3 мұл артып кетіп кетті. 2 квадрат минус 6 2 қосылған 5. Енді мынау минус 3 болып қалай өтеді. Минус 3 2 мынау плюс болып өтеді бұл ары. Плюс 3 тең 0 болды деген сөз. Енді мынау екеуін біріктіріп аламыз. Сосын бос мүшелерді біріктіреміз. Сонда 2 квадрат минус 9 2 қосылған 8 тең 0. Енді бұны ары қарай енді түсінікті сіздерге. Дискриминантпен немесе көбейткішке ветпен шешіңіз. X минус 1 менен x минус 8 тең 0 болады. Демек x 1-іңіз тең 1, x 2-іңіз тең 8 екені белгілі деген сөз. Ары қарай мына жерде бізде бар өзі. 3 x минус 3 тең болатын y-ге. Осы жерден бірді қояй қалды мен. Сонда y-біріміз тең 3 3 0 болады екен. y-екіміз тең 8 болғанда 24. Одан үшті айтамыз 21. Орнына қойып тексеріп көресіздер. Сосын жауабын жазасыздар. Жауабы бізде не болады? 1 болғанда 0, 8 болғанда 21 деген жауап болады екен.
келесі енді дәл сол сияқты, мына жерде x квадрат пен мынау деп тұр. Бұл жерде де қайтесіздер, x квадрат қосылған y квадрат тең 16, содан кейін y тең x квадрат қосылған 5 деп мынадай жүйе құрып аласыздар. Енді мына y-тің орнына мына жерге апарып қоясыздар. Сол кезде сіздерде мынандай бір теңдеу шығады, x квадрат қосылған, енді y квадраттың орнына мынау бар, x квадрат қосылған 5-тің квадраты, қосамыз 5 квадрат деп қояйық, мен тең 16. Осы жерден жақсы анашасыздар, енді сіздерде x квадрат қосылған, енді мынау шығады, x 4-ші дәрежесі қосылған 10x квадрат, қосамыз ары қарай тағы мені 25-ті тең 16. X квадрат пен x квадратты біріктіріп аламыз, x-тің 4-ші дәрежесі қосылған 11x квадрат, 25 бері қарай келсе 9 қалады, қосылған 9 тең 0 дегенге келеміз. Енді ары қарай мына жерден 8-ші сыныпта оқыдық, b квадрат теңдеу дегенді, мысалы x квадрат дегенді бір т деп аласыздар да, сосын мына теңдеуді шешіп қайтадан x-ті тауып, одан кейін x-ті мына жерге қоя саласыздар. Сонымен келесі бізде теңдеулер жүйесін алмастыру тәсілімен шешіңдер дейді. Алмастыру тәсілі дегеніміз, біріншісін екіншісі арқылы, кез келген біреуін екіншісі арқылы өрнектеу керек. Енді менде оңайырақ тұрғаны, x тең 6 қосылған y деп былай өрнектеп алған оңайырақ болып тұр маған. Мен де x-тің орнына осы өрнекті қоямын екінші теңдеуге. 6 қосылған y, мына жерге қойдым, енді мына жерге қоямын, тағы да қосамын, жақша 6 қосылған y, оған көбейтіп тұр y тең болады минус 4-ке. Енді осы өрнекті шешсем, маған 6 қосамыз y, қосылған 6 y қосамыз y квадрат, 4-ті бері қарай ақтық, қосылған 4 тең 0 болсын. Y квадрат жалғыз өзі әзірше. Содан кейін y пен екеуін қоссақ, бізге 7 y болады екен. Қосылған 7 y, 4 пен 6-ны қосып біріктірген, қосылған 10 тең 0. 10 деген 5 пен 2-нің көбейтіндісі, қосындысы 7 шығып тұр. Демек y қосамыз 2 және y қосамыз 5, сонда бізге осындай көбейткішке жіктеледі. Бұдан y біріміз тең минус 2, y екіміз тең минус 5 шығады. Енді апарып мына жерге қоя саламыз, сонда бізде бірінші x бір тең минус 2-ні қойған кезде мына жерге 6 минус 2 4 болады. Ал x екіміз тең минус 5-ті қоясын жерге, 6 минус 5 болады, яғни 1 шығады. Сонымен ары қарай жинақтап жауабын жазып қоямыз, тексеруді орындайық. 4 болғанда мына жерде енді минус 2 шығатын түсінікті екіншісіне қойып көрейік, осы 4 деген нәрсені. Мұнда 4 мына жерде, мына жерде де минус 2 менен 4-тің көбейтіндісі минус 8, оған 4 болып айтқанда минус 4 шығады, түсінікті деген сөз. Яғни жауап бұл теңдік орындалып тұр бұл жерде. Сонымен жауабы бізде болады 4 пен минус 2 және 1 менен минус 5. Осы сияқты орындай бересіздер. Мына жерде енді не болады, x тең 9 минус y деп сосын жерге қойып кете бересіздер. Ал мына жерде, бұл жерде де дәл солай,
икс тен бір қосылған игрек дейсіздер, сосын мына жерге алып келіп қоя саласыздар. Мына тіпті оңай шығайын деп тұр екен. Бұл енді өздеріңізге қалдырайын. Келесі есеп дейді, теңдеулер жүйесін алмастыру тәсілімен шешіңдер дейді. Тағы да алмастыру тәсілі екен, енді бұның бәрін шешіп отырмайын. Біріншісі оңай жаңағы көрсеткен есебіміз сияқты. Екіншісін енді мынау бірді былай қарай өткізіп салайық. Сонда бізде не шығады? Икс тең игр квадрат қосылған бір деген сөз. Осыны өзіде икстің орнына алып кетіп қоямыз. Игрегі азайтылған, енді икстің орнына енді игр квадрат қосамыз бір бар, қосылған үш тең нөл. Енді назарларыңызға айта кететін бір нәрсе, егерде айнымалының алдында сенің қандай да бір бізбен салып, дәл қазір икспен өрнекте болдық, міндетті икстің артында екі қоятын минус тұр. Сондықтан міндетті түрде жақшаны жазыңыздар жаңылып кетпеу үшін. Енді жақшаны бірден ашып жазып кете аламын, жаңылмаймын десеңіздер, бірден қазір мынаның орнына енді мен жазатын едім, мысалында игрек квадрат минус бір. Қосылған үш деп бірден бұл жақшаны ашып жазып кетсеңіздер де болатын ба. Ең дұрысы жақшамен жазыңыздар. Жаңылып қалмау үшін. Так, сонда мына жерде бізде не шығады? Игрек минус игрек квадрат қосамыз екі тең нөл деген сөз. Минус бірге көбейтіп алайық. Сонда бізде игрек квадрат минус игрек минус екі тең нөл. Енді мынау ең оңайы. Игрек минус екі және игрек плюс бір. Екі мен бірдің біреуі оңсан, біреуі теріссан болу керек. Қайсы теріссан болатын мына жердегі бірінші дәрежелі мүшенің коэффициентінің алдында таңба белгілейді. Тең нөл. Сонымен бізде игрек біріміз тең екі. Игрек екіміз тең минус бір. Ары қарай енді икс табу. Икс бір тең екінің квадраты төрт. Оған бірді қосамыз бес. Икс екіміз бірдің квадраты бір. Бірді қосамыз екі. Бізде осындай жауап шығыпты. Енді бұны жауабын жазу керек. Бес пен екі. Алдымен икстімен жазылады жауап жазғанда. Содан кейін екі мен минус бір. Осындай жауап шығады екен. Енді келесі мына есепке кішкене ғана бағыт көрсете кетейін. Нөл бүтін оннан бес икс дегені дәретте екіден бір деген сөз ғой. Екіден бір икс минус бір тең игрек квадрат болатын. Енді осыны екіге көбейтіп жіберіңіздер бөлшектен құтылу үшін. Сонда сіздерден шығады. Екі жоғалып кетеді мына жерден. Икс қана қалады. Минус екі. Мына жерде екі игрек квадрат. Барлығы екіге көбейтілді мына жердегі. Енді осыдан өрнектеп аласыздар. Икс тең екі игрек квадрат. Қосылған екі болып өзгереді. Енді соны алып кеп мына жердегі икстің орнына қоясыздар. Яғни игрек қосылған үш еселенге жаңағы икстің орнына мына екі игрек квадрат қосылған екіні қоямыз. Минус жеті тең нөл. Ары қарай енді жақшаларды ашу мынау сияқты. Игректі табу, одан кейін апарып орнына қойып икстті табу. Келесі теңдеулер жүйесін тағы да алмастыру тәсілі. Бізде қай жерде ыңғайлы соған қараймыз. Мен енді мысалы бағана көбінде бірінші теңдеуді алып келе жатқан, енді мына жерде мен екінші теңдеуді түрлендірген дұрыс болыпты менде. Яғни игрек тең мына екеуде былай қарай өтіп кетеді, минустары жоғалады, сонда сегіз қосылған икс болады. Енді осыны апарып мына жерге қоямын. Икс игректің орнында жаңағы сегіз қосылған икс бар, тең минус жеті болу керек. Енді жақшаны ашайық. Так, мына жерде сегіз менде сегіз икс қосылған икс квадрат жетіні бері алып келейін.
Plus kuvvetleri neydi? Nakış kemirette var. X kvadrat kosluğun 8 x kosamı 7'ni teğmel. Şimdi mana jerdegi sanda mana 1-ge gana ülken bolup tursa bu eñ oñay kübikkişke jikkeudin täsili bolat. X kosamız 1 kosumsuz 8 çıkartın kübikkişke 7 çıkartın. Осы сандарға жіктеле салады ғой. Енді ары қарай біз не болады? X-ті тауып тұрмын дегенсіз, x минус 1, мына жақта x 2 минус 7. Апарыңызды енді мына жерге орнына қоя салыңыз. Сонымен y1-іңіз минус 1-ді қойғанда 7 болады деген сөз. y2-іңіз минус 7-ні қойғанда 1 болады. Сосын ары қарай тексеру и жауабын жазу. Енді мына жердегіде бағана біз мына жерде екіншісін түрлендірдік мынаны. Енді мына жерде қарап отырсаңыздар, мына біріншісін түрлендірген оңайырақ болып тұр. Яғни бізде x-ті осы жаққа қалдырып кетіңіздер. 5 былай кетсін, минусы жоғалып кетеді, y былай кетсін, минуспен өтеді. Енді апарып осыны x-ті апарып мына жердегі x-тің орнына қоясыздар да ары қарай есептеулер жүргізесіздер. Келесі 3-те 3 теңдеулер жүйесін шешіңдер дейді. Қалай шешуге болады дегенде мына жерде бірінші теңдеуге қараңыздар. Бірінші теңдеуде мына жерде минус тұрыпты, осыны жоғалту керек бізге. Бұл минусты жоғалту үшін біз қандай амалға барамыз? Минус 1-ге көбейте салайық ең дұрысы. Онда минус 2 минус 1 тең болады дегенде y-ге. Бұны алып келгенде мына жерге қоямын. X тұра берсін, y-тің орнында менде минус 2 минус 1 бар деген сөз. Қосамын 3 x-тің. 3 x-тің өзі тұрады. Азайтылғандар тең нөлге. Жақсы анашайық. Минус x квадрат минус 2 қосылған 3 x минус 1 тең нөл. Минус x квадрат мына жерден қосамыз 2 x болады. Мына екеуін біріктіргенде минус 1 тең нөл. Енді минус 1-ге әдемілеп тұрып көбейтіп алайық. Сонда бізде x квадрат минус 2 x минус 1 тең нөл. Мынау енді өзіміздің толық квадраттарға келіп тұр. x минус 1-дің квадраты деген теңдеуге. Яғни x-тің бір ғана шешімі болады деген сөз. Соған сәйкес бізде y-ді өрнекке қойғанымыз деді. y-іміз тең минус 2 минус 1 болады. Мынау минус 1-ді неге қоясыңдар? 1-ді қойғанда минус 1 ғой сонда. y-іміз тең минус 2 шығады деген сөз. Жауабы 1 менен минус 2 деген жауап болады екен. Енді ары қарай мына жерде де дәл сол сияқты минус 1-ге көбейтесіздер дағы. Мына теңдеу сияқты шешесіздер. Ал енді мынаған келгенде мынада енді екіншісін түрлендіріп жіберейік. Екіншісінен x-ті былай қарай өткізіп жіберейік. Сонда бізде 3 y минус 2 тең болады x-ке деген сөз. Енді осы x-ті мына жерге апарып қоямыз. 4 еселенген 3 y минус 2 қосамыз 3-ті. Мына 4 y-тен де бері қарай алып келесіз. Минус 4 y квадрат тең нөл. Енді не болады мына жерде? 12 y минус 8 деді қосылған 3 минус 4 y тең нөл. Бұл ары қарай енді квадраттық теңдеу деген сөз ғой мынау. 12 y дәмінде минус 5 минус 4 y деген квадрат алып қойып қой. 4 y квадрат тең нөл. Минус 4 y квадрат қосамыз 12 y минус 5 тең нөл. Минус 1-ге көбейтіп алайық.
4 y квадрат минус 12 y косам 5 тин 0 g. Дегенге келедике. Индарға көбеткіш кезіктеу. Так, менде де 2 y. 2 y. А 5 пенен 1, 10, 12 ден. 12 болар ген, ой. 2 y минус 1 мене. 2 y минус 5 болтыптон. Тен 0, и мынадан шығады. Y біріңіз тен 2 ден 1. Y екіңіз тен 5-ті 2-ке бөлесіздер. 2 ден 5. Енді осыны апарып, қайтесіздер, мына жердегі x-ті табуға әрекет жасайсыздар. Сонымен бүгіндікке сабағымыз осы араға дейін болыпты. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше, аман сау болыңыздар. Айтпақшы, мен қалдырып кеткен есептердің барлығын өздеріңіз шығарып, білімдеріңізді жетілдіруге әрекет жасаңыздар. Келесі сабақта кездескенше, аман сау болыңыздар.